أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Әмма бәт, ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Аллах субханаллах тағалаға мақтаулар болсын, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламға Аллах тағаланың салават сәлемдері болсын. Аллах тағала басып келген қадамдарыңыз сауаптан жасын. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам айтады: "Мен салака тариқан йалтамису фихи илман, фахуа фи сабилиллахи хатта йарджиа" дейді. Кімде кім Алла үшін, Алла жолында ілімді талап қылып бір қадам бас шығатын болса, Аллах тағала оның жәннет қабыратының жолын жеңіліп қояды дейді. Аллах субханаллах тағала бәріміздің ниеттеріміз ілім алу болып, иншалла жәннет қабыратының жолымыз жеңіл болсын. Енді бүгін жаңа имам таныстырып өтті. Бүгін өтетін сабағымыз Шамаил Мухаммадия деп аталады. Енді бұл кітап 400-ге жуық хадисті қамтыған, 56 баптан тұрады. Және бұл жерде жаңа пайғамбарымыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва салам қалай, жаңа оның дене бітімі қалай болды пайғамбарымыз исламның, жаңа бойы қандай болды, шашы қандай болды деген сияқты дене бітімі жайында біраз сөз қозғайды. Кейін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламның жаңа киімі қандай болды, қылыш ұстаған қылышы қандай болды, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва салам ұйықтағанда қалай ұйықтаған, су ішкенде қалай су ішкен деген сияқты, жалпы айтқанда 56 бапты қамтыған, 400 хадиске жуық хадисті қамтыған кітап. Бұл кітап былай айтқанда ғалымдар өте үлкен баға берген кітап. Имам Тирмизи Сахиху Сунан дейді, 6 сахих ситта кітап болатын болса, соның біреуінің авторы. Имам Бухари бар, имам Муслим бар, Аби Дауд бар, осы имам Тирмизи бар, Ибн Мажа бар, тағы бір кісі, осы 6 кісінің кітабы сахих ситта деп аталады. Яғни ішінде хадистер сахих ситта кітабына кіреді. Соның бірі осы имам Тирмизидің Сахиху Сунан кітабы. Ал ол кісі енді осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам арнап осы Шамаил Мухаммадия деген кітапты, яғни осы кітапты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның қатысты болған хадистер жинап шыққан. Енді ең бірінші ілімге келген адам бұл ілім, осы оқып атқан кітап не үшін оқып атқан білу керек дейді. Мысалы, біз келгеннен кейін бір нәрсе келіп атырық, не оқиын деп атырық, соны бәрін білу үшін ең алдыменен осы не бір 4-5 нәрсеге тоқталып өту керек. Соның біреуі бұл ілім, жаңағы айттық, бұл көбінесіне хадисті қамтығаннан кейін бұл хадис ілімі. Хадис ілімінің тілдік мағынасы не десек, хадис ілімінің тілдік мағынасы сөз дегенді білдіреді, жол дегенді білдіреді. Білеміз бе, араб жаңағы неде не тілдік мағынасы бар, шариғи мағынасы бар. Ал шариғи мағынасына келетін болсақ, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның істеген ісі. Мысалы, пайғамбарымыз сөйлесем қалай намаз оқыды және айтқан сөздері, мысалы пайғамбарымыз сөйлесем иннамал амалу бинният деді, расында амалдар ниетпен деді. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның мақұлдаған нәрселері, мысалы сахабалар бір нәрсені істеді де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға үкімін сұрап келгенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам мақұлдап қойса, ол да сүннетке жатады, хадиске жатады. Сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның дене бітімі, жаңағыдай холық дейді, жаратылысы пайғамбарымыз, және хулық дейді, пайғамбарымыз сол исламның мінезі қандай болған, кіші пейілдігі, осының бәрі. Сол жағынан бұл не, бір жағынан тәрбиелікті мағынасы бар. Және де бұның қамтитын тақырыптар қандай десе, пайғамбарымыз сол ислам, жалпы пайғамбарымыз сол ислам жайында айтылады бұл кітапта. Ешқай жаққа кірмейміз, тек қана пайғамбарымыз сол исламның дене бітімі, жаңа жаратылысы және нелерін айтып өтеміз. Енді бұның несі қайдан десе, бұл жаңа пайғамбарымыз сол исламның хадисінен алынады. Қай жерден алынады десе, және сахабалардың сөздері, яғни олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламды қалай сипаттап берді, соны айтамыз. Енді оның ғоя дейді, оның мақсат не десе, бұны біз оқудан мақсат не? Бұны оқудан мақсат ең алдымен екі дүниеде бақытты болу біздің мақсатымыз. Бұл дүниеде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саламға ілесу арқылы бақытты боламыз иншалла. Себебі не? Мысалы,
Бізге біреуді сипаттап бер десе, біз мысалы бір шетелдің әншілерін ба, біреуді сипаттап бер десе, біз оны дұрыстап тұрып сипаттап береміз. Бірақ осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сипаттарына келгенде біз сипаттай алмай қаламыз. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бізге барлық нәрседе үлгі. Қай жағынан болсын үлгі мұсылмандарға. Ол қандай әке болғаны, қандай жаңағындай отағасы болғаны, қандай жаңа кішкентайлармен қандай мәміле қылды, үлкендермен қандай мәміле қылды, басшылықты қалай басқарды, қалай иман болды. Осының бәрін қай жағын алатын болсақ та, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бізге не? Ол үлгі болады. Және ақыреттегі пайдасы не десе, ол ақыретте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бірге болу. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: "Әл-мар'у мәмән ахабба" деді. Пенде өзі жақсы көрген адаммен бірге болады деді қияметте. Сондықтан біз қанша пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам жақсы көретін болсақ, қияметте сол кісімен бірге боламыз иншалла. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: "Мен үмметімді хаузымның жаңадай су ішетін хауыз бар, яғни бассейн деп аударылса, хауыз дейді, соның қасында күтем" деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам. Сол айтқан нәрсесі сіз бен біздер. Біз қанша пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам жақсы көретін болсақ, ол кісіге деген махаббатымыз қанша арттыратын болсақ, ол кісімен иншалла біз не жолығуымыз иншалла Аллах тағаланың қалауымен болады. Сол сияқты түс көруде, яғни мысалы кейбіреуіміз түс көреміз. Осы кітапты оқысақ, мысалы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның сипаттарын бәрін айтып өтетін болсақ, ертең түс көрген уақытта да біз мысалы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтты: "Мән руани фил манами фақат руани" деді. Кім мені түсінде көретін болса, ол мені анық көрген болады деді. "Фаинна шайтана ля ятамассалу би" — себебі шайтан менің суретіме кіре алмайды деді. Енді біз осы түсімізде көрген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам әлде басқа біреу ма, соны айыру үшін де бұл кітапты оқуымыз міндетті. Түсінікті ғой, иә? Және бұның артықшылығы не десе, бұл өте үлкен үлкен ілім. Қандай ілімдердің? Барлық ілімдерден былай айтқанда ұлы. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам ол мақлұқаттардың, жаратылған нәрселердің ең абзалы. Ол пайғамбарлардың сәйіді, мырзасы, барлық пайғамбарлардың мырзасы, сәйіді. Сондықтан да біз ол кісіні осы оқу арқылы, жаңа тану арқылы біз тек қана өзіміздің жүрегімізге деген, ол кісіге деген махаббатымызды арттырамыз. Және біз иманымызды арттырамыз. Естіген сайын пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам кішіпейілді қалай болды, осының бәрін есту арқылы біз ол кісіге деген жүрегіміздегі иманымызды арттырамыз. Себебі білеміз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламды хадистерде келеді: "Мені сендер өздеріңнің бала шағаларынан да, әке шешелеріңнен де, бүкіл адамзаттан жақсы көрмейінше сендер толық мұсылман бола алмайсыңдар" деген. Білесіздер, Омар ибн Хаттаб радиаллаһу анху Фарух деген атақ алған, хақ пен батылды айырушы деген жаңағыдай өте сондай қатты адам болған. Сол кісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға келіп: "Я Расулалла, мен сізді барлық адамнан сізді жақсы көремін, тек қана өзімнен артық жақсы көре алмаймын" деген. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтқан: "Сенің иманың әлі толық болған жоқ" деген. Сонда сол кезде тұрып бірден айтқан: "Я Расулалла, мен сені қазір бүкіл адамдардан сіз жақсы көремін" дегенде, енді Омар сенің иманың толық болды деген. Сондықтан да бұл жаңағындай сахабалардың пайғамбарға деген махаббат өте үлкен болған. Пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи вассаламның Саубан деген жаңағы құлын келтіреді. "Әл-мар'у мәмән ахабба" дегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам сол кісіге айтқан. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам дайым қасынан қалмай жүретін болған. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам үйіне кіріп кететін болған уақытта беті сұрланып, жаңағындай бір сондай бір аянышты халге келетін болған әл кісі. Сонда: "Ей сен Саубан, сен неге бұлай боласың" дегенде, "Я Расулалла" деген, "Сіздің қасыңызда жүрмін, сондай бір бақытты адаммын" деген. "Бірақ ертең бұл дүниеден өткеннен кейін сіз Фирдаус жәннатында, яғни жәннаттың ең биігінде боласыз. Мен Құдай біледі, тозаққа кірем ба, жәннатқа кірем ба, Құдай біледі" деген. "Бірақ сол уақытта қалай болатын жаңа ойыма алатын болсам, менің жүрегім ауырып, содан жаңа бетім бозарып кетеді" деген, қорыққаннан, соны ойлағаннан. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтқан: "Әл-мар'у мәмән ахабба" деген, осыны айтқан. Яғни адам өзінің сүйген пендесіменен, сүйген адамымен бірге жәннатта болады деген. Сондықтан бұл жердегі нәрсе, біз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам жаңа хадисте айтқандай, әке шешемізден де, бала шағамыздан да, бүкіл адамдардан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам жоғары қойып, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам қатты жақсы көруіміз керек. Және бұның мәселелеріне келетін болсақ, мағдан бері айтып отырық, ол хұлық деген, яғни сыртқы көрінісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның. Хұлық деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның ішкі көрінісі қалай болды. Яғни кішіпейілдігі, жұмсақтығы оның жаңағындай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның. Сол жайында айтады. Енді бұны жазған адам, муалиф, жаңа айттық,
Аби Иса Мухаммад ибн Иса ибн Сурра Тирмизи. Осы кісі болған. Бұл кісінің өлген жылын айтады. 279 жылы өлген дейді хиджрида. Туған жылында көптеген тартыстар бар, бірақ 209 жылы хиджрида туған дейді. Имам Бухаридің шәкірті болған, көптеген жаңағы ұстаздарында Имам Бухаридің екеуінің ұстазы бір болған. Сондай адам болған. Енді бұған бұл кітапқа Имам Ибн Касир өте үлкен баға берген. Бұл кітап жаңа осы Шамаил Мухаммадиян жазылған көрген уақытта Ибн Касир өте үлкен баға берген оған. Адам дейді бір нәрсені жақсы көру үшін дейді. Мысалы, бір адам жақсы көру үшін оның сыртқы келбетіне қарап жақсы көру мүмкін дейді. Мысалы, бір адам қарап тұрып, мысалы, бір адамның сыртқы келбеті тартымды болады. Соған қарап жақсы көру мүмкін дейді. Немесе бір адамның қарап тұрып оның ішкі жан дүниесі, яғни кішіпейілдігі, жомарттығы, жаңағыдай, соған қарап жақсы көреді дейді. Және үшіншісі саған жақсылық қылған адам. Осы үш нәрсе арқылы адамдар бір-бірін жақсы көреді дейді. Енді дейді, бұл пайғамбарымыз сол исламда осы үш нәрсенің бәрі жиналған. Яғни оның сыртқы келбеті де қараған адамның былай айтқанда көз тоятын болған. Қарағанда сонда не? Юсуп пайғамбардан да сұлу болған дейді біздің пайғамбарымыз. Бірақ мысал Юсуп пайғамбарда білесіздер, сонда әйелдер қолдарын турап жүргенде, жаңағыдай, сонда әдемілігін көріп тұрып, қолдарын турап жүрген. Бірақ біздің пайғамбарда айтады, сондай бір бетінде бір айбаты болды дейді, оған адам көп қарап тұра алмайтын дейді. Қарайтында көзін бірден алып кететін жаңағыдай. Бірақ өте сұлу, сондай қарағанда көз тоятын адам болған пайғамбарымыз сөйлесін. Енді оның жаңағындай ішкі жан дүниесіне келетін болсақ, кішіпейілдігі мысалы пайғамбарымыз сөйлесін, жомарттығы, ол жайында не? Үлкен-үлкен уағыздар айтса болады жаңағындай. Пайғамбарымыз сөйлесін жаңағы бір араби деп, я Аллаң елшісі маған жаңағындай садақа бер дегенде, анау екі таудың арасында жайып жүрген қойдың бәрін ала бер деген. Жаңа екі таудың қаншама мыңдаған. Сондықтан да ғалымдар айтады, Аллах тағаланың кейбір сипаттарымен сипатталуды айтады. Тахалли дейді. Тахалли деген Аллах тағаланың кейбір сипаттарымен сипатталу. Мысалы, Аллах тағала рахим дейміз, Аллах тағала мейірімді дейміз. Пенде де мейірімділікпен сипатталса болады. Мейірімді болу керек пенде. Сол сияқты Аллах тағала карим, жомарт дейміз. Пенде де жомарт болып сипатталса болады. Түсінікті ма? Сондықтан да бұл жерде жаңа пайғамбарымыз сөйлесінің жомарттығы ана кісіге бәрін беріп жүрген. Хадистерде келеді ғой. Бұл дүниенің дейді Аллах тағаланың алдында дейді бір шыбынның қанатындай да қадыры болғанда еді, кәпірге бір құтымда су татырмайтын еді дейді. Былай айтқанда бұл дүниенің Аллах тағаланың алдында ешқандай қадыры жоқ бұл дүниенің. Сол сияқты пайғамбарымыз сөйлесінің несінде де жаңағыдай бұл дүниенің ешқандай қадыры болмаған. Яғни мысалы келді, түгелін садақаға жере салды пайғамбарымыз сөйлесінің. Әйтпесе пайғамбарымыз сөйлесінің дұға қылса жаңағы тауды алтын қылатындай сондай күшке ие етті пайғамбарымыз сөйлесінің, дұғасы қабыл еді. Бірақ пайғамбарымыз сөйлесінің айтты, сол жаңа қатқан нан менен жаңа қара суды ішіп отсам маған сол жетерлі деді жаңағыдай. Соған шүкіршілік қылып пайғамбарымыз сөйлесінің. Және де мынау жақсылық қылуына келетін болсақ пайғамбарымыз сөйлесінің. Пайғамбарымыз сөйлесінің өмірінің ақырына шейін умматы деп кеткен, білесіздер, пайғамбарымыз сөйлесінің өліп баратқан уақытта да менің үмметім деп кеткен. Яғни сіздер мен біздерді ойлаған. Пайғамбарымыз сөйлесінді Таиф қаласынан ұрып шығарған уақытта пайғамбарымыз сөйлесінің, білесіздер, Хадиша анамыз менен Абу Толиб өлгеннен кейін пайғамбарымыз сөйлесінің қолдаушысы болмайды. Сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Таиф қаласына шығады. Ол жер пайғамбарымыз сөйлесінің не жаңа нағашы жұрты ма сондай болады да, пайғамбарымыз сөйлесінің сол жерге барып уағыздайын деп сол жерге шығады. Сөйтіп барған уақытта сол халық дейді білді дейді пайғамбарымыз сөйлесінің пайғамбар екенін. Сөйтіп пайғамбарымыз сөйлесінің олар дінге шақырған уақытта жындыларға, ішінде жаңағындай кішкене құлдарға, соларға жаңа таспен ұрғырып пайғамбарымыз сөйлесінің Таифтан шығарып жіберген. Себебі олар білді дейді, өздері ұратын болса оларға бір Аллах тағаланың қаһар түсуінен қорқты дейді. Сөйтіп жаңа жындыларға бас демейтін жаңағындай сондай бір құлдарға ұрғызып пайғамбарымыз сөйлесінің ісламды Таифтан шығарып жіберген. Сол уақытта пайғамбарымыз сөйлесінің жаңа бір бақтың ішіне келіп жылап отқан уақытта бір руаятта Жибрил алейхиссалам келді дейді, бір неде таудың періштесі келді дейді. Ей Алланың елшісі, сен бұйыр деп айтқан. Қаласаң бұл Таифты біз жермен жексен қыламыз деген. Қаласаң біз екі таудың арасына қысып бұл Таиф жоқ қылып жібереміз деген. Сол уақытта пайғамбарымыз сөйлесінің ісламның сол үмметіне деген мейірімділігі бұлар білместен істеп жатыр деген. Бұлар егер менің шын пайғамбар екенімді білгенде бұлай істемейтін еді деген.
Сөйтіп жаңа дұға қылған, е Аллахым, осы қараңғы қалыптарды жаңағыдай иман нұрымен нұрландырушы Раббым, бұл Таиф қаласына өзің хидаят бер деген, тура жол бер деген. Сол пайғамбарымыз сойсам дұғасы ретінде Таиф қаласының бәріне соғыс сақтыңға кіріп кеткен. Сондай жаңағыдай не? Бұл жерде пайғамбарымыз сойсамның бізге жанашырлығы жаңағыдай. Сол себептен де не? Біз пайғамбарымыз сойсамды айтқан сияқты әке-шешемізден де бала-шағамыздан да барлық адамдардан жақсы көруіміз керек. Себебі бұл иманның рукундерінің бірі. Кімде кім ла иляха иллаллах деп тұрып, Мухаммад расулуллах деп айтпаса, оның иманы толық емес. Осы ла иляха иллаллах деп, Мухаммад расулуллах деп айтқанда уақытта ғана оның жаңағы не? Иманы толық болады. Иманның бір рукуны қып қойған. Өзі Шамаил Мухаммадия деп тұр, аты. Шамаил дегеннің мағынасы өзі жаратылыс екен, сосын қосла деген жаңа бір пайғамбарымыздың бойындағы ерекшеліктер деген мағыналарды білдіреді екен. Себебі пайғамбарымыз сол исламды Айша анамызға келіп сұраған уақытта, пайғамбарымыз сол исламның мінезі қандай еді деген уақытта Айша анамыз айтты, сендер Құран оқымайсыңдар ма деді. Ол кісінің мінезі Құран еді деді. Яғни Құранда қандай көркем мінездер аталған болса, сол мінездердің бәрін қамтыған еді пайғамбарымыз сол ислам. Сондықтан да ғалымдар айтады, Құран қарап тұрып үлгі алатын нәрселер үшеу дейді. Біріншісі Құранун манзур дейді. Яғни Құран манзур дегенде осы біз қарап тұрған мынау қазіргі табиғат былай айтқанда біз қоршаған орта. Мысалы таулардың жаратылысын көретін болсақ, теңіздерді көретін болсақ, жаңа теңіздерде керемет тұщы су мен тұзды су бір-біріне қосылмай жатқан көретін болсақ, бұл да Құранда бәрі келген, оны көріп тұрып жаңа ақылы бар адам иман келтіреді дейді. Екіншісі Құранун мастур деген, яғни біздің қазіргі жазылған Құранды айтады. Сосын үшіншісін айтады, Құранун ямши фил ард. Яғни жердің бетінде жүрген Құран, ол біздің пайғамбарымыз сойы ислам. Яғни осылай ғалымдар үш түрге бөлген екен. Енді Құдай қаласа, осы кітапты бастаймыз, бисмилла деп. Бұл енді кітапты жаңадан бағанадан бері айтып отырық. Бұл кітапқа сол бірнеше шарықтар жазылған. Жаңа шарықтар деген келген сөздерін жаңа шарықтап, бірнеше шарық жазылған, көп өте 20-30 шақты болуы мүмкін.